Сәтбаев қаласының тұрғыны Азамат қазақтың болмысына, дәстүріне, тіліне, діліне жат идеологияны насихаттағандардың бірі. 2006 жылы намазға жығылып, ілімді интернет арқылы шекараның ар жағындағы әмірсымақтардан алады. Ақилардың ақылымен жасырын жиындарға қатысып, улы уағыз санасына мықтап шегеленген. Ол Бурятский, Надир Абу Халидтің халифат орнатсаңдар жандарың жанатқа түсіп, ақырет азабынан құтыласыңдар деген сандырағына сенді. Бейбіт ортадан безуге асықты. Адасқандарды ажал аранына айдап салғандардың әккі арандатушылар екенін Азамат білегіне кісен тағылғанда бірақ түсінді. Сіздің ойыңызша уағызшылардың уағыздары сізді айыптауға себеп болды ма? Болды. Бұл кісілердің көп уағыздары көп қой, айтатын. Әке-шеше намаз оқымаса, онда сен онымен ол мұсылман емес, олармен араласпауың керек дейді, сондай нәрселер айтады. Итермелейді. Ислам деген не деп сұрақ қойған кезде пайғамбарымыз қару алып соғыс деп ешкімге айтқан емес. Ислам деген нәрсе Аллаға сену, жүрегіңді таза ұстау, өтірік айтпау, ешкімге қиянат жасамау. Енді осыған қарсы басқа біреу исламның басталатын нәрсесі қару, соғысу, қатып қалу, басқалармен келіспеу, сол келіспеушілікті ашық жариялау деген сияқты нәрселер болса, ол исламдағы түпкілікті принциптерге қайшы келеді. Сондықтан оларды біз радикал деп айтамыз. Надандығынан туады. Азамат 2016 жылы 6 жыл 6 айға сотталды. Өз сияқтылармен түрменің бұламығын талғажау етіп, теологиялық оңалту арқылы мүгедек санасын емдеп жүр. Кісілердің жалпы уағыздарында көбінесе ақида мәселесінде қателіктер кетеді. Және көп нәрсені дұрыс түсіндірмейді. Және біздің жерге, мекенге сәйкес келмейтін нәрселерді айтады. Жастарды жастайынан Абу Ханифа мазхабына үйретіп, осы тексерілген имамдардың жаны ашық өзіміз қазақ кісілердің айтқандары үшін солардың уағыздарын тыңдаған. Жат жақтан бөтен елдің интернеттің әр жағынан қандай мақсатпен не үйретіп жатқан белгісіз де олар. Интернеттің ар жағындағылар лаңкестікке шақырады. Демек, сценарий сырттан сызылады. Ал радикалды көзқарасты ұстанған азаматтар тек сол алаяқтардың қолындағы көсеу ғана. Азаматтың жалғыз арманы бостандыққа шығу. Ол балалары өзі сияқты арандап қалмас екен деп тілейді.